Хей, достар, бәріне сәлем! Бүгінгі видеомызда біз өзіміздің выживаниямызды жалғастыратын боламыз. Мен сіздерден ондай сондай реакцияны көрмедім, ұзақ болды көрмегелі. Мен айттым, егер де ондай жиналса, мен жалғастырамын деп. Бірақ та, өкінішке орай, бұл серияда біз клубқа Ермекті шақыра алмадық. Мен оған звондадым, звондадым, бірақ та алмады. Бұл ол туралы емес, бірақ та бүгін мен өзімнің выживаниямды жалғастырамын және де біздің ең басты адамымыз Жақанды мен ұмытпадым. Ассалаумалейкум. Иә, Жақанның амандасуы ассалаумағалейкум. Мына дай дерево сындырасың, ананы да крыша. Біз алдыңғы выпускта мына нені жасап үлгермедік. Сондықтан бүгінгі выпускта тура момент түсті, и бізде қазір топор сынып қалады, бірақ та бұл не главное, біз қайтадан жасай аламыз, иә? Иә. Так, мен мына жерге міне алмай жатырмын. Так, давайте қайтадан былай мінеміз и мына жерден сындырамыз. Давайте. Сындырамыз, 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 сындырамыз. Так, міне, сындырамыз. Ой, достар, бізде топорик сынып қалды, сондықтан бізге не керек, Жақан? Да, топор істек. Иә, конечно, топор істейік. И давай, Жақан, Болады, сундук жасайықшы, иә? Мына болады. Так, сундук жасаймыз, иә, и потом топорик, конечно же. Мінекей, біздің топорымыз уже дайын. Мінекей, мына жерге сундугымызды қоямыз и мына жерге мына тамақтарды саламыз. Нұра, анада крыша істемедің. Иә, точно, крыша істемедім. Мен оның басында айтып кеттім, бірақ та Жақан енді ғана байқады. О, менде еще сундук болыпты ғой. Так, давайте. Факел керек емес, тек деревянный топор и ағаштарды жинайық. Так, достар, қараңыздар, біздің алғашқы ағашымыз. Жақан, сындырайық па? Иә. Давайте, шын сындырамыз. Болды. Болды ма? Иә. Енді барып істейміз ба крышамызды? Да. Онда кеттік. Жақан, қара, менің қарным ашып жатыр. Тамақ бар ма? Білмеймін. Так, давай. Мына жерге көтерілу керекпіз, сол үшін опа дейміз, а? Так, достар, қараңыздар, біздің крышамыз осындай. Иә, білем, өте әдемі емес. Ой, өте әдемі емес, енді нормально, бірақ та онша да, короче, ненормально, короче, бізде үй, бірақ та басында осылай выживать ету керек. Енді Бәрін шахтаға барамыз ба? Давай шахтаға барайық, иә? Иә. Так. Да, вот оно, барсы, вот оно. Вода? Иә, анда вода есть. Так, онда кеттік. Че там? Там нет шахта. Тут, Жақан, тут ничего не видно. Давайте қайтадан үстіге барайықшы. Анада, анада, вот. Анада обрыв. Ой, Жақан, мен мына жерге құлай жаздадым. Лол. Нұра, Нұра. Так, мына жерге құлайық бір, давай мына жерге барайық. Жоқ, жоқ, дай воду. А, менде идея, давай, Жақан, мына жерге түсейік та. Достар, мен сіздерге қазір левел проны көрсетемін. Так, мынау емес, мынау, қараңыздар. Біріншіден алайық. И, конечно, тамақ керек бізге. Тамақ, яблоконы ала салайық. Қазір бір яблочканы жей салайық, конечно же, себебі қарнымыз бәрі ашады. Екеу жей салайық, ладно. Енді блокты аламыз, Жақан, қазір мен саған левел проны көрсетемін. Так. Мынау мен. Блин, нужно ана. Опа. Көрдің ба? Опа. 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 И все. Да, Жақан, да, мынаны аламыз, иә? анда алмаз есть. Қара, Жақан, железо. Вау, достар, біз железо тауып алдық. Бірақ та бұл жерден қалай шығады? Окей. Егер де біз шыға алмай қалсақ, бізді монстр жеп қояды. Біз тез-тезден немножко уголь алу керекпіз, потом қайтадан қайту керекпіз. Себебі біз мынаның бәрін жинаймыз дегенше уже кеш батып кетеді. Иә? Жоқ, монстрдар нет. Кетті. Жоқ, қазір кеш болады ғой, қазір ночь болады потом. Уже болайын деп отырған сияқты. Жаққа қалай барамыз, қалай барамыз? Давайте былай барып көрейік, мүмкін, мына жерде жол бар, а, кім біледі. Жоқ, мына жерде точно жол жоқ, мына жер вообще қап қараңғы. Мына жерде, ладно. Там нет монстров. Так, давайте қайтадан барып көрейік. Там есть дракон. Кім айтты монстр жоқ деп, а? Кім айтты бізге монстр жоқ деп? Ай, өтер. Стоп. Окей, ол маған тиіскісі келіп тұрған жоқ. Онда осындай момент қолданып біз Кеш барайық. болды. Жақан, не істейміз, блин, қазір мына жерде өте көп адам, не, монстрлар болады. Так, онда көтеріп көрейік па? Да. О, менде уже блок бітіп қалды. Так, давайте. Барайық. Так, енді тихо, тихо барамыз. Так, ешкім жоқ сияқты мына жерде. Нұра, кеттік. Ой, блин, ой, блин. Тез бару керек, достар. Тез, тез, тез. А то қазір егер мен үйімнің жанында болса адамдар, это будет плохо. Так, давайте тез үйге кіреміз. Факел. Все, достар, бізге монстр, ешқандай адам жабылмады. Бұл өте жақсы болды. И давайте факел қоя салайық, Жақан дұрыс айтады. Мына жерге бір факел и давайте әдемілеп жасайықшы. Так, давайте мына жерге бір факел и потом мына Давай. жерге. Ладно, давай жаңағы шахтаға барайық. А, давай лестница жасаймыз да, сосын сол жерден түсеміз, көтерілеміз, түсеміз, көтерілеміз, а? Давай? Давай. Иә. Давайте, я дейді Жақан. Онда ол үшін бізге, конечно же, Бар ма ағаш сенің, керек. бро? Бар ма сенің тағы, бро? Так, қалай істеуші еді? Былай ма? Я. Ой. Е, Нұра, сен Нет, дұрыс. наоборот, достар, қалай істеуші еді? Нұра, блин, бро, бро. Осылай Жоқ, ма? жоқ, осылай жоқ. Иә. Жоқ, мынаны қоясың, аласың, мынаны қоясың, аласың, мынаны қоясың. Жоқ, жоқ, ал мынаны. Жоқ, мынаны ал. Мынаны? Қой, иә. Мынаны қоясыңдар. Мынаны? Жоқ, мынаны. Мынаны? Жоқ, мынаны қой, ала қоясың. What? Жоқ, мынаны қоясың. Біздің жанымызда отырған адам бізден жақсырақ біледі екен Майнкрафтты. Это удивительно, достар. Так, давайте сондай схемамен тағы жасай берейік. Міне, міне, міне. И все. Сондықтан давайте тез тезден жасайық, себебі қазір қайтадан кеш болып қалса, біз қайтадан жүреміз ана жерде. Так. Қайда? Әрине де, өзімізге кішкене де бір уголь алайық, иә? Нұра, весь ана, ана да весь. Достар, давайте верстак жасайық та, ана жердегі железоны алайық. Себебі железо бұл жерде күшті. То есть бұл жерде қымбат нәрсе Майнкрафтта. И стоп, мен әлде камень алмадым. Камень алу керек, яғни. Үш камень аламыз, и все, бізге болды, дайын бар. Так, мынаны басамыз, мынаны қоямыз, потом мынаны істейміз. Обновка прям. Так, енді мынаны сындырамыз. Железный. Просто вот так. Так, и болды, достар, біз мына жердегі барлық угольді, прям барлығын алдық. И мына жер, о, мына жер железо, достар. О, еще. Да, еще, достар, мына жер просто железо. Білесіздер ме, қандай қымбат екенін мен үшін и Жақан үшін, иә? Уголь там. Ой, Зомби. Так, Угля там. Да. Это не уголь, Жақан, это железо. Опять. Ой, там темно. Темно, кеттік па? Я. Угли. Қатып қалды. Йо, достар, қатып қалған кезде білесіздер ме, қандай не жам ситуация түсуі мүмкін сіздер. Сіздер просто. Достар, қараңыздар, бізде 21 железная руда. Енді Да біз көп алшы. Көп алдым ғой. Так, Ана, давайте аз бар. ғана қой. Ё-моё. Все, давайте рисковать, рисковать етпейік. И мына На. жерде. Стоп, нет, не надо. Мына жерде біреу бар сияқты. Тез, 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 тез. Тез бару керек, тез бару керек. Тез. Там. Там. Миш, ае, миш сені атыкает. Мен неге мен мына жерге мынаны қойдым, а? Не знаю. А, мен сонда егер мына жерін. Ладно. Монстр келе жатыр. Нұра, монстр. Лечина қалай бара алады монстрдар? Осылай да істеуге болады. И все. Мына ағаш бізге мешать етуі мүмкін, иә? Сондықтан мынаны ала салайық. Неге? Айттым ғой, мешать етуі мүмкін деп. Ты что, вообще, что ли? Я что, құламады. А, еще давай на песокты алып тастайық, иә. Біз алдыңғы выпускта айтқанбыз, что ол бізге прям мешать етеді деп. И мүмкін, бүгін тот день, который біз алып тастаймыз осы песоктың барлығын. Как сделал? Ты видел, как я сделала? Окей. Так, давай. Как быстро істеп жатыр. Я быстро істейді, достар. На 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 на. Бес пять пять девять. Ура, ура. Қояйық, қояйық. Ей, болады, железо қояды мынаны. Иә, болады. Ау, что? Дай, дай қарайық. Стекло болады қазір. Стекло? Жоқ. Дай тағы. Күтеміз, Жақан. Бізге где-то 6 тал керек, потом бізде күшті не болады. Сондықтан давайте дайындалып қояйық. Қазір деревянный топорчигімізді аламыз и мына жердің барын сындырамыз. Тимей ақ қояйық, иә, мына жер уже тупо көрінеді. О, болды, бізде барлығы дайын. Енді 6 стеклодан мынандай жасаймыз. Стеклянная панель. И потом былай қоямыз, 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 былай қоямыз. Да, красиво. И мына жерден істейміз, конечно же. И все, бізде барлық 16. Әні, да. Мына жер керек емес, Жақын, біз бұл жерге ұйықтаймыз ғой. Мына қараңыздар, достар, сырттан үй былай көрінеді. Қарайық. Енді нормально көрінеді, иә, Жақын? Жақын. Ой, емес. Ой, ой, ой. Так, давайте не істейміз, достар? Мен білмей жатырмын, не істеуге болады. Әрине, өздеріңіз Желание болды. О. Так, давайте. Мына жерді Да, мынаны сындырашы. Сын. Ладно, ладно, даже көрі. Все, достар, енді давайте. Сен үйдені красиво. Иә. Енді давайте, Мен достар. саған даже көремін үйдені. И менің ойымша, осымен біз өзіміздің выпускымызды аяқтау керекпіз. Егер сіздерге осы выпуск ұнаса, әрине де лайк қойып кетіңіздер, арнаға жазылыңыздар. Сіздермен болған мен, Нұрай Руслан, және де Жарылқасын. Пока. Всем пока. У-у. Енді менің ең соңында болатын нәрсешкам басталады. У-у. Hold me close till I get up. Time is barely on our side.